Қазақстанда арнайы мемлекеттік жәрдемақы төлеу ережесі бекітілді. Тиісті құжат Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің 2023 жылғы 31 мамырындағы бұйрығымен реттеледі. Бүгінгі шығарылымда біз сіздерге бұл төлемдер туралы және олар кімдерге арналғанын айтамыз. Аталған өзгерістер Қазақстанда әлеуметтік кодекс енгізілгеннен кейін күшіне еніп отыр. Бірақ алдымен біз арнайы мемлекеттік жәрдемақының не екенін және оның қарапайым әлеуметтік төлемдерден қандай айырмашылығы бар екенін анықтап алайық. Арнайы мемлекеттік жәрдемақы бұл жәрдемақылардың басқа түрлерін алуына қарамастан осы төлемдерге құқығы бар азаматтарға берілетін ақшалай төлем. Әлеуметтік төлемдер белгілі бір жағдайға тағайындалады және қатаң реттеледі. Ол мысалы міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне қатысу өтіліне байланысты болуы мүмкін. Мемлекеттік қызмет көрсетуге қойылатын негізгі талаптар тізімінде жәрдемақы алуға құқылы адамдардың 19 санаты көрсетілген. Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен оларға теңестірілген адамдар, қаза тапқан әскери қызметшілердің отбасылары, Байқоңырда тұратын мүгедек балалар, Чернобыль зардаптарын жоюға қатысушылар, Қазақстан Республикасының бірқатар құрметті атақтарына ие болған адамдар, басқа мемлекеттер аумағындағы әскери қимылдардың ардагерлері жаңа төлемдер алуға үміткер бола алады. Сондай-ақ жәрдемақы саяси қуғын-сүргін құрбандарына, одан бөлек саяси қуғын-сүргіннен зардап шеккен мүгедектігі бар немесе зейнеткер адамдарға тағайындалады. Жәрдемақы тағайындалу үшін қайда жүгіну керек? Құжаттар мемлекеттік корпорация, медициналық әлеуметтік сараптама бөлімшесі, яғни мүгедектік алғашқы белгіленген кезде баратын мекеме немесе мемлекеттік қызмет көрсету мәртебесі туралы ақпарат алуға арналған портал арқылы қабылданады. Өтініш жазып, оған қажетті құжаттар тізімін қоса ұсыну қажет. Сіздің құжаттарыңыз қарауға қабылданғанына көз жеткізіңіз. Өтініш беруші талап етілген құжаттарды тапсырған кезде оған мемлекеттік корпорация болса, тиісті құжаттардың қабылданғаны туралы қолхатты. Егер медициналық әлеуметтік сараптама бөлімшесі болса, тіркелген күні мен мемлекеттік қызметті алған күні құжаттарды қабылдаған адамның аты-жөні көрсетілген өтініштің үзбелі талонын беру керек. Егер құжаттар портал арқылы электрондық түрде берілсе, өтініш берушінің жеке кабинетінде мемлекеттік қызметтің қабылдауға алынғаны туралы мәртебе көрсетіледі. Ұсынылған құжаттарды қарау нәтижелері бойынша оң шешім қабылданған жағдайда азаматқа арнаулы мемлекеттік жәрдемақы алушының куәлігі беріледі. Мемлекеттік корпорация төлемдер туралы немесе осы төлемдерден бас тарту туралы шешімді жариялауға міндетті. Мысалы, өтініш берушінің телефон нөміріне SMS хабарлама келу керек. Неліктен мемлекеттік жәрдемақы берілмеуі мүмкін? Оның себептері Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрінің бұйрығында келтірілген. Сонымен егер арнайы мемлекеттік жәрдемақы тағайындау үшін тиісті құжаттар ұсынылмаса, егер тексеруші органға мемлекеттік қызметті алу үшін өтініш беруші ұсынған құжаттарда дұрыс емес деректер анықталса, немесе өтініш берушінің өзі мемлекеттік қызмет көрсету үшін еліміздің заңнамасында белгіленген ережелер мен талаптарға сәйкес келмесе, жәрдемақы тағайындалмайды. Жәрдемақыны мемлекеттік корпорация төлейді. Ақша банктік шоттарға аударылады немесе Қазпошта бөлімшелері арқылы үйге жеткізіліп берілуі мүмкін. Жәрдемақыны үйге жеткізу бәріне бірдей жүргізілмейді. Қызметтің бұл түрі қазақстандықтардың белгілі бір санаттары үшін ғана қолжетімді. Үйге ақша Ұлы Отан соғысының қатысушыларына және Ұлы Отан соғысы кезінде алған жаралануы, контузия алуы, мертігуі немесе ауруы салдарынан мүгедек болған адамдарға, 80 жасқа толған жәрдемақы алушыларға жеткізіледі. Бірінші топтағы мүгедектігі бар адамдарға, сондай-ақ денсаулық жағдайы бойынша бөгде адамның күтіміне мұқтаж және банктерге немесе кез келген қаржы ұйымдарының бөлімшелеріне бара алмайтыны туралы медициналық қорытындысы бар адамдарға, әрі ауылдық жерде тұратын, бірақ олардың елді мекендерінде пошта байланысы бөлімшелері болмаған қазақстандықтарға ақша үйлерінде табысталады. Арнаулы мемлекеттік жәрдемақыны төлеу ағымдағы ай ішінде және арнаулы мемлекеттік жәрдемақыны алу құқығы туындаған күннен бастап тағайындалған шарттарды сақтау кезеңіне жүргізіледі. Арнайы мемлекеттік жәрдемақыны тағайындау туралы тағы не білуіңіз керек? Төлем мөлшері республикалық бюджет туралы заңда тиісті қаржы жылына белгіленген айлық есептік көрсеткішке және ең төменгі күнкөріс деңгейіне байланысты болады. Төлемдер мөлшері арнаулы мемлекеттік жәрдемақы алушылар жататын санаттарға байланысты, яғни кейбір алушыларда өздерінің есептеу талаптары көрсетіледі. Мысалы, саяси қуғын-сүргін құрбандарына берілетін жәрдемақы көлемі 1 шілдеден бастап 1.123 айлық есептік көрсеткішке тең. Бұл 4244 теңге.